Сәлеметсіздер ме оқушылар, біз бүгінгі сабағымызда механикалық энергияны қарастырамыз. 2017 жылы Астана қаласында бізде экспо көрмесі жүргізілді, яғни қазіргі Нұр Сұлтан қаласында. Ол жерде барған оқушылар болатын болса, білу керек, яғни ол жерде баламалы энергия түрлері көрсетілген. Ол жерде жел энергиясы, күн энергиясы, су энергиясы, жер энергиясы туралы айтылған. Сонымен қатар біздің өмірде тағы жылу энергиясы болады, толқын энергиясы және атомдық электр станция арқылы да біз энергия алуға болады. Жалпы энергия деген сөз дегенімізді қалай түсінесіздер? Жалпы энергия деген сөз ол дене жұмыс жасауға қабілетті болса, онда оның энергиясы бар деп айтуға болады. Жұмысқа қабілетті деген сөз қалай түсінесіздер? Жұмыс деген сөз, егер дене күштің бағытымен орын ауыстырса, онда ол жұмыс жасады, иә? Ал яғни бұл жерде дене жұмыс жасауға қабілетті болса, онда оның энергиясы бар деп айтуға болады. Бүгін сабақта біз механикалық энергияны қарастырамыз. Бірінші оқу мақсатына тоқталайық. Бүгін сабақта механикалық энергияның екі түрін атау, кинетикалық және потенциалдық. Екіншісі кинетикалық энергияның формуласы арқылы қолданып есеп шығару. Үшіншісі жер бетінде жақын арақашықта потенциалдық энергия үшін MGH формуласын пайдалану. Енді механикалық энергия, яғни біз жаңа энергияның түрі көп дедік, соның ішінде тек қана механикалық энергияны қарастырамыз. Механикалық энергия дегеніміз денелердің қозғалыстары мен өзара әрекеттесулерінің салдарынан пайда болатын физикалық шама. Мысалға айтатын болсақ, осы жерде қызыл денені мен жіберетін болсам, көлбеу жасылды. Ол менің жасыл текшемді орын ауыстырды. Яғни қызыл денемде қозғалыс салдарынан ол энергия пайда болды. Яғни қызыл топ немесе қызыл денеден қозғалыс салдарына менің жасыл текшем орын ауыстырды. Яғни қызыл топ қозғалысқа түскен кезде оның энергиясы бар. Келесі әсерлесу энергиясы. Мысалы, мен 3 метр биіктікте телефон және 10 метр биіктікте телефоным қолымнан байқамай түсіп жерге тиетін болса, қайсы көбірек шағылуға ықтималдылығы жоғары? Яғни сіз қалай ойлайсыз? Яғни 10 метрдегі телефон сыну ықтималдылығы жоғары, яғни көбірек сыну мүмкін. Бұл не деген сөз? Кезген нәрсе өзара әрекеттеседі. Мысалы, қазір бұл жерде тұрған жер мен телефонның арасында байланысқа түсіп тұр. Және телефоныңыз сіз ауырлық күшінің әсерінен денеңіз төмен қарай орын ауыстырып тұр. Яғни ол да жұмыс жасады деп ойлауға болады. Сонымен механикалық энергия екі түрге бөлінеді: кинетикалық және потенциалдық энергия. Оның өлшем бірлігі джоуль, яғни ол жерде жұмыстың өлшем бірлігімен бірдей. Біз қысқартып ДЖ әріппен жазуға болады. Сонымен кинетикалық энергия дегеніміз дененің қозғалу салдарынан туындайтын энергия. Яғни кез келген қозғалған денеде оның кинетикалық энергиясы бар. Мысалы, қозғалып бара жатқан машина және қозғалып бара жатқан спортшы немесе қозғалып бара жатқан садақ дегендей. Бұл жерде формуласы анықталады. Кинетикалық энергияның формуласы mv квадрат бөлінген 2. m дегеніміз масса, v дегеніміз дененің жылдамдығы. Бұл жерде кинетикалық энергия мен потенциалдық энергияның айырмашылығын ажырату үшін біз индекске, яғни оншақта төменгі жағында кішкентай к әрпін белгілеу арқылы бұл энергия кинетикалық энергия екенін анықтауымызға болады. Екіншісі потенциалдық энергия. Әртүрлі денелердің немесе бір дене бөліктерінің өзара әрекеттесу энергиясы. Мысалы, мына қызыл текшені мен жерде тұрғаннан жоғары қарай көтерген сайын менде ауырлық күші көбірек жұмыс жасай бастайды. Яғни жерге қарай түскен кезде биіктікте көбірек бола бастайды. Яғни биіктеген сайын гравитациялық күштің
ауырлық күшінің салдарынан пайда болатын энергия, яғни ауырлық күшінен пайда болатын потенциалдық энергия. Екіншісі, серіппе созылмай тұрған кездегі жағдайда оның потенциалды энергиясын өгетейін. Ал серіппен созған кезде, яғни ол бастапқы күйіне қайтып келу үшін ол жұмыс жасайды. Яғни ол кезде ода энергия пайда бола бастайды. Ол энергияны біз серпімділік күші арқылы пайда болатын потенциалдық энергия. Яғни потенциалдық энергия екі түрге бөлінеді. Біріншісі ауырлық күшінің салдарынан болады. Екіншісі серпімділік күшінің салдарынан болады. Олардың формуласы MGH, M дененің массасы, G тұрақты шама 10 ньютон бөлінген килограмм, H биіктік, және екінші формуласы серпе үшін K қатаңдық, X дегенім серпенің деформацияға ұшыраған ұзындығы, және квадратта биікке бөлеміз. Енді бізде өте қызықты және маңызды бір қағида бар, осы энергияны сақталу, энергияны айтқан кезде. Энергия жоқтан пайда болмайды, ол бір түрден екінші түрге өзгеріп отырады. Мысал айтатын болсақ, қазір менде маятник бірінші нүктеде тұр. Егер де мен оны жіберетін болсам, ол не істейді? Төмен қарай қозғала бастайды да, екінші нүкте арқылы өтіп, үшінші нүктеге барады. Бұл жерде қандай энергияның түрі өзгеріске ұшырады? Бірінші, аш биікте тұрған дененің қандай энергиясы бар? Потенциалдық энергиясы бар. Ол екінші нүктеге барған кезде бірінші нүктедегі потенциалдық энергия толығымен мына екінші нүктеге келген кезде кинетикалық энергия ауысты. Және де екінші нүктеден үшінші нүктеге ауысқан кезде оның биіктігі көтерілуіне байланысты оның кинетикалық энергиясы қайтадан потенциалдық энергия ауысты. Және керісінше. Бұл жерде қағида тұйық жүйеде дененің механикалық энергиясы тұрақты болып сақталады. Яғни кинетикалық энергия мен потенциалдық энергиясы тұрақты болып қалады. Ал енді сұрақ, мысалы өмірімізде бұл денеміз, яғни маятник жіпке байлаған денеміз, ол өмірі, егер де мен бірінші нүктеден жіберетін болсам, ол көп уақыт өткеннен кейін мына бастапқы бірінші нүктеге қайтып келе алмайды. Яғни ол орын ауыстыруын біртіндеп азайта бастап, ең соңында екінші нүктеге тұрақты болып тыныштық күйін сақтайды. Яғни бұл жерде сыртқы орта осы жүйеге әсер етіп отыр. Сыртқы орта дегеніміз бұл жерде ауа бөлшектері. Мысалы, ауаның үйкес күшін салдарынан бірінші денеңіз екінші денеге бірінші нүктеден екінші нүктеге орын ауыстырған кезде ауа үйкес жасады да энергияңызды жоғалтып отыр. Яғни бұл жерде тұйық жүйе дегеніміз сыртқы жүйе әсер етпейтін, сыртқы орта әсер етпейтін жүйені айтамыз. Тұйық жүйеде энергия сақталады. Сонымен бұны ары қарай жалғастырамыз сабағымызда сұрақтар мен тапсырмалар. Сіздерге мынандай сұрақ, аспанда ұшып бара жатқан құста қандай энергия түрлері бар? Қанекей, ол жерде құстың жылдамдығы және массасы және қандай да бір биіктікте болғандықтан құстың кинетикалық және потенциалдық энергиясы да бар. Ары қарай, массасы 1500 кг болатын машина 22 метр секунд жылдамдықпен қозғалып бара жатыр. Машинаның кинетикалық энергиясын анықтаңыз. Яғни формула саламызда жауабымызды шығаруымызға болады. Бұл жерде өлшемділігіміз метр секунд болғандықтан біз ешқандай өлшемділікті айландыру жүргізбейміз. Егер де есебіңізде километр сағат берілсе, сол километр сағатты метр секундқа айландыруды ұмытпаймыз. Үшіншісі, массасы 0,5 кг дене 5 метр биіктіктен төмен қарай құлады. Тапсырма 1. Дененің бастапқы потенциалдық энергиясын анықтаңыз. Бастапқы потенциалдық энергияны анықтау үшін бізге формуласы MGH деген формула қажет.
массамыз 0,5 кг бар, жи тұрақты шама 10 Нм килограмм, және биіктік бар, яғни бастапқы потенциалдық энергиямыз 25 жоуль екен. Ары қарай, дене қандай кинетикалық энергиямен жерге соқтылысады? Тиеді, е? Мына нүктеде, бастап нүктесінен жерге қарай құлаған кезде, сіздің потенциалдық энергияңыз кинетикалық энергияға айналғандықтан, біз жаза аламыз, потенциалдық энергия тең кинетикалық энергия тең 25 жоуль. Ары қарай, жерге тиер кезде оның жылдамдығы қандай болды? Кинетикалық энергияның формасы mv квадрат бөлінген 2 болғандықтан, біз жылдамдықтың формасын өнете болуымызға болады. Ол мынадай формуламен анықталып шықты, яғни бізде жылдамдық шығады 10 метр бөлінген секунд. Ал жалпы мына дене бастапқы лақтырған мезеттен жерге тигенге дейін ол механикалық энергия сақталады. Яғни мына жерде бастапқысында потенциалды энергияңыз бар, бірақ кинетикалық энергияңыз нөлге тең. Яғни жалпы механикалық энергияңыз 25 жоуль. Ары қарай мынан түйгенде толығымен потенциалдық энергиямыз кинетикалық энергияға ауысты. Ол жерде де жалпы механикалық энергиямыз 25 жоульға тең. Сонымен сабақты аяқтаймыз. Бүгінгі сабақ бойынша не үйрендіңіздер? Қоржындарыңызға не салдыңыздар? Комментарийға жазсаңыздар болады. Рахмет!